Петропавлда газ жарылды. Жойқын жарылыстан әпсәтте көп қабатты үйдің төрт пәтерінің қабырғалары картонның қағазындай шашылық балған. Түнделетіп 50 шақты адам қауіпсіз жерге көшірілгенімен тұрғындар бәріне бірдей уақытша баспана берілмегенін айтады. Әкімдік үйлерге жөндеу жүргізіліп, ақшалай көмек көрсетіледі дегенімен тұрғындар бұл ақша жыртығымызды жамауға да жетпейді дейді. Была стена. Я жил в этой квартире. Это мои соседи. Жойқын жарылыстан отырған орнымнан еденге құлап түстім деген Александр Морьевтің жанұясы апаттан қатты зардап шеккендерін айтады. Бөлмелерінің қабырғалары құлаған кезде отбасыммен бірге үйіндінің астында қала жаздадық дейді. Ал 5 жасар бала басын теледидарға соғып жарақат алды дейді. Я инвалид, что я малоимущий, что мне нужна помощь, просто помощь. Ни одного психолога не было. Моего пацана трясло, как осиновый лист. Жойқын жарылыстан қабырғалар қағаз шығылған төрт пәтердің қабырғалары былайынан және былайынан бір мезетте сынып түскен жарылыс мына жердегі жалдамалы пәтерден болған дейді. Тұрғындардың сөзінше 5-ші қабаттағы апат жер сілкінісінен кем болмаған көрінеді. Баспаналарына жарылғыш сат тастаған сияқты ойраны шығып жатыр. Есеңгіреп қалған халық төбелерін бағаналарымен тіреп қойған үйге кіруге қорқамыз дейді. Вы знаете, я вот сюда возвращаться не хочу. Мне страшно. Крыша ненадежная. Төменгі қабаттағы үйлерде де тұру қауіпті. 15 пәтердің иесіне үйлеріне оралуға әзірге рұқсат берілген жоқ. Барар жері қалмағандар қонақ үйлерді жағалап жүргендерін айтады. Гостиница скифта болдық. 40 мың төлеп екі комнатаға. Ешкімді ойламайды. Күнде телефонды жазып барды, біз как өлген кісі сияқты уже нас уже как будто похоронили. Бірақ ресми органдар тұрғын үй тұруға жарамды деп шешкен. Бюджет қаражатынан жөндеу жүргізуді бастаған. Аяқталған соң тұрғындарға қайта көшуге рұқсат беріледі дейді. Мы возьмем на себя. Екі подъезд газдан ажыратылды. Тұрғын үйді жөндеу жүргіземіз. Қабырғалары құлаған пәтерлердің иелеріне 100 айлық есептік көрсеткіш өтемақы төленеді. 5-ші қабаттағы пәтерлердің тұрғындары жиған терген мүліктерінің жарамсыз болып қалғанын айтады. Сол себепті берілетін өтемақы аздық етеді дейді. Тұрғын үйдегі жойқын жарылысқа байланысты полиция тергеу жүргізіп жатыр. Руслан Жасқұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.